шымкентте тұран ықшам ауданына газ құбырын жүргізген мердігер компания тұтынушылардан негізсіз ақша жинағаны әшкере болды олар жеке тұрғын үй секторына инженерлік жүйені дұрыс жүргізбеген жобаға сәйкестендіріп беру үшін әр азаматтан жиырма теңге сұраған мыңдаған адамның уәжі халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында антикорға жетті сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет пен коммуналдық сала өкілдері мердігерге түсіндірме жұмысын жүргізіп құқықтық баға берді нәтижесінде тұтынушылардың ақшасы қайтарылып тегін қызмет көрсетілді департамент бастамасымен әлеуметтік шиеленісті болдырмау мақсатында әкімдік пен мердігер ұйым арасында мыңнан астам тұтынушылардың үй қақпаларына кедергі келтірмеу үшін газ құбырына тіректесті төрт метрге дейін ұзарту жөнінде келісім жасалған болатын бұрын жиналған негізсіз жиналған ақша тұрғындарға қайтарылды